Елімізде қазақ ДНК-сының деректер қоры құрылуы мүмкін. Отандық жас ғалымдар ақштың IT-генетика бойынша тәжірибесін зерттеп жатыр. Болашақ бағдарламасының 500 ғалым деп аталатын жобасы аясында тағылымдамадан өтіп жүрген азаматтармен кездескен тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы толығырақ айтсын. Барлық жасалатын, қолмен жасалатын жұмыс осы жерде өтеді. Кейін алынған результаттарды барып офиске қалдырсаңыз. Оңтүстік Калифорния университетінің молекула және компьютерлік биология орталығының зертханасы. Тағылымдамаға келген Олжас Абайұлының негізгі күні осы жерде өтеді. Себебі зерттеу тақырыбы аса ауқымды. Қазақ популяциясының гетерогендігін анықтау. Яғни қазақ халқының, қазақ популяциясының кімнен қалай қашан тарағанын зерттеу. Енді осы 2021 жыл елінген шақыртақысын арқасында басқа да шетелдік профессорлармен қоса осы мәселені бірге зерттеу болып табылады. Ғалымдар еліміздің әрбір өңірінен 2000-ға жуық қазақтың ДНК-сын алып зерттеген, әрі жеті атасына дейін ақпарат жинап салыстырған. Нәтижесінде қазақ шежіресінің нақтылығын генетикалық тұрғыдан дәлелдеген. Енді отандық IT генетика жүйесін қалыптастырып, деректер қорын топтастырмақ. Осы кеседе біз алынған нәтижелерді компьютерде талдаймыз. Ақшта тағылымдамадан өтіп жатқан маманның бірі Наужан Дидарбекова. Джордж Вашингтон университетінде біліктілігін шыңдап, екі елдің жоғары оқу орындарына талапкерлерді іріктеу, қабылдау емтихандарын салыстыра зерттеуге кіріскен. Оның айтуынша, Америкада баланы нақты мамандыққа баулу ерте жастан басталады. Бүгінгі таңда бізде үлкен мүмкіндік, түрлі лабораторияларда жұмыс істеуге мүмкіндіктер беріліп отыр біздің ғалымдарға. Осы Джордж Вашингтон университетінің кітапханасы, Конгресстің кітапханасына бізге кітапханасы бізге қол жетімді қазіргі таңда. Яғни барлық қажетті материалдарды алуға, қажетті ғалымдармен жұмыс жасауға үлкен мүмкіндік. 500 ғалым жобасы арқылы түрлі салада жұмыс істеп зерттеу жүргізетін жастар әлемнің үздік университеттерінде бір жыл бойы тағылымдамадан өтуге мүмкіндік алды. 2021 жылы 416 ғалым болашақ стипендиат атанса, оның үштен бірі нақты айтқанда 150 алса, ақш жоғары оқу орындарында тәжірибеден өтіп жатыр. Жалғас Сәдібекұлы, Вашингтон, ақш.